Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Егер де Жамбыл облысы Тараз қаласындағы қызықты орындармен танысқыларыңыз келсе, міндетті түрде менімен бірге болып каналға жазылып кетіңіздер. Өздеріңіз көріп тұрғандай, алдымызда Айша Бибі кесенесі 11-12 ғасырлардағы сәулет өнерінің көрнекті ескерткіші. Жамбыл облысы Жамбыл ауданында Айша Бибі ауылында орналасқан. Ескерткіш туристерді тек ерекше сәулетімен ғана емес, сонымен қатар сұлу Айша Бибі мен Батыр Қарахан арасындағы шексіз махаббаты туралы аңызды қызықтырады. Аңыз бойынша Айша өзінің ғашығы Қараханға бара жатқан жолында жыланның шаққанынан қайтыс болады. Айша Бибі өздеріңізге тарихтағы белгілі тұлға Қараханның әйелі, күмбезді сол Қарахан салдырған. Айша Бибі кесенесі бүгінгі таңда республикалық маңызы бар тарих және мәдениет ескерткіштерінің тізіміне енгізіліп, мемлекет қорғауына алынған. Ежелгі Тараз қаласы көне де құнды тарихи қала. Қазіргі таңда Жамбыл облысының орталығы. Тұрғындарының саны 500 миллионнан асады. Келесі кесенеміз Қарахан кесенесі. Қазақстанда 11 ғасырдан сақталған сәулет өнері ескерткіші. Кесене Қарахан әулетінен шыққан хан Ша Махмұд Бұғра Қарахан қабірінің басына орнатылған. Қарахан есімі ел арасында өте беделді әулие кісі ретінде танылған. Содан оның мазары ел ішінде әулие ата күмбезі аталған. Және шамамен 19 ғасырдың ортасынан 20 ғасырдың басына дейін қазіргі Тараз қаласы әулие ата атанып кеткен. Тараз қаласы көне қала болғандықтан, бүгінгі күнге дейін осындай ежелден келе жатқан ескерткіштер, мұралар табылып жатыр. Оны біздің ғалым археологтар зерттеуде. Тараз қаласының іргесінен бой көтерген тектұрмас этно-тарихи кешені ежелгі шаһар тарихын толық бейнелейтін нысан деп айтуға болады. Тектұрмас тауының биік тау беткейінде 24 гектар аумақты алып жатыр. Баспалдақтан жоғары көтерілген кезде әулие атаның еңселі ескерткішін біз көре аламыз. Салмағы 10 тоннадан тұратын ақ түсті мәрмәр тастан қойылған. Құрметті достар, бүгін Тараз қаласы мен Жамбыл облысымен таныстырғаныма өте қуаныштымын. Егер де менің каналым сіздерге ұнап жатса, міндетті түрде менің каналыма жазылып, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.